Облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының қолдауымен өткізіліп отырған бұл шараға қаламыздың 5 колледжі атсалысты. Араларында қарапайым қала тұрғындары да бар. Жиналғандар алаңды ән салып, көңілді билермен көпшіліктің көңілін көтерді. Адам денсаулығын сақтау үшін, Адам денсаулығын сақтау үшін спортпен айналысу керек, зиянды әрекеттен аулақ болу керек, шылым шекпей, сондай әрекеттен аулақ болу керек. Ең бірінші байлық денсаулық болғаннан кейін денсаулықтың маңызы өте зор. Акцияның негізгі мақсаты жасөспірімдер арасында салауатты өмір салтын қалыптастыру мен өскелең ұрпақты өз денсаулығына жауапкершілікпен қарауға бейімдеу. Салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы мамандары мұндай көңілді кездесулердің басқа да маңызды тұстарының бар екенін айтады. Бүгінгідей флешмоб жастардың көңіл күйін көтеріп қана қоймай, оларды өмірдің қиын жағдайларымен күресуге де көмектеседі. Здоровье народа, богатство государства. Халықтың денсаулығы еліміздің басты байлығы. Ауырып еміздегенше ауырмаудың жолын іздеген дұрыс. Медицинадағы мұндай алдын алу шаралары ұлт денсаулығының негізі кепілі. Мұны елбасымыз өз жолдауында да баса айтқан болатын. Бүгінгі жиналғандардың барлығында салауатты өмір салтын ұстануға шақырамыз. Алаңға келген ақтөбеліктердің жас ерекшеліктері әртүрлі. Флешмобтың басты мақсаты да осы. Жастар мен ересектерді жас ерекшеліктеріне қарамай біріктіру. Шара барысында облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының қызметкерлері де қарап қалмады. Олар жиналғандарға дұрыс тамақтану мен дене қозғалысы маңызы жөнінде бірқатар ақпараттар берді. Қуанышбек Серікжан, Алексей Уразов, Тәулік.